Абай ауданының 71%, яғни 24 елді мекен сапалы ауызсумен қамтылған. Жыл соңына дейін 4 елді мекеннің ауызсу жүйесі құрылыс жұмыстары аяқталады. Ал 2021 жылы ауданда орналасқан 34 елді мекен толығымен тіршілік нәрімен қамтамасыз етілмек. Бұл туралы аудан әкімі Бұхарбай Парманов брифингте мәлімдеді. Сондай-ақ аудан басшысы 2021-2023 жылдар аралығындағы жоспармен бөлісіп, аудан толықтай инфрақұрылымы дамыған аймақ болатындығын айтты. Абай ауданда жалпы 34 шағын аудан мен елді мекендер бар. Бүгінде оның 25-і табиғи газ жүйесімен қамтылса, қалған 9 елді мекен қатты отынды пайдалануда. Алдағы жылы Көкбұлақ, Тәуелсіздікке 20 жыл, Ақтас 2 тұрғын алаптары мен Ынтымақ 2, Солтүстік саяжай және Құрсай шағын аудандарына табиғи газ жүйесін тарту мақсатында тиісті мекемелерге ұсыныс беріліп, жобалық сметалық құжаттары дайындалуда, деді Бұхарбай Рысқұлұлы. Табиғи газ бойынша 25 елді мекен 74% қамтылған. 9 елді мекенде бүгінгі күнде табиғи газ жоқ. Бұл жерде 4000-ға жуық қалып тұрады. Ол елді мекендердің барлығы бүгінгі күнде қатты отынмен қамтамасыз етілген. Енді өздеріңізге белгілі, осы елді мекен 9 елді мекеннің барлығы жобалық сметалық құжаттары жасалынып жатыр. Бізде енді қазіргі кезде мына Агрес 3 газ қоймасы жылдың соңына пайдалануға берілгеннен кейін бұл қалған елді мекендердің барына 2021 жылы осы жобалық сметалық құжаттар дайындалып, қалған елді мекендердің барлығында құрылыс жұмыстарын жүргізуге жұмыс жасайтын болатынбыз. 2020 жылы аудан аумағында 99 көшеге асфальт салу жұмыстары жүргізілген, ал 2021 жылдың бірінші кезеңінде 24 көшеге асфальт салу жоспарда бар екендігін айтты. Сондай-ақ аудан басшысы ағымдағы жылы тұрғын үй аулаларын абаттандыруға ерекше назар аударылғандығын жеткізді. Ауданымызда 453 көпқабатты тұрғын үйдің 258 ауласы бар. Ол жерде біз енді мына сол аулалардың бәрінде бүгінгі күнде 2014 жылдан бастап күні бүгінгі дейін 4 миллиард 200 миллион теңге қаржы бөлініп 222 аулаға осы абаттандыру жұмыстары жүргізілді. 2020 жылы республикалық бюджеттен 1,7 миллиард теңге қаржы бөлінді, және жергілікті бюджеттен 700 миллион теңге қаржы бөлініп, жалпы құны 2,6 миллиард теңге құрайтындар жұмыстар жүргізілді. Бұның ішінде биылдың өзінде 107 аулаға біз енді 2,4 миллиард теңгеге осы барлық абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Айтып өтейік, 2020 жылғы 10 айда Абай ауданы әкімдігі жергілікті полиция, аудандық СЭС қызметкерлерімен бірлесе 973 рейдтік іс-шаралар ұйымдастырып, 1445 әкімшілік хаттама толтыру арқылы 32,6 миллион теңге айыппұл салынып, толығымен өндірілген. Перизат Ортай, Руслан Тілеуберді, Олжас Байтуов, жаңалықтар.